Үйіңізге игілік балы телерадио қараушылар. Эфирді қарашай шіркеш телерадио компаниядың ноғай бөлігі студияда Фарида Сидахметова. Соңы хабарларды басылаймыз. Черкес қаласында вакцинацияды өту үшін яңы пункт ашылған. Ноғай районында күзгі оңыз ию құлықлары барадылар. Қырымда философия ілімлерінің кандидаты Айдер Булатовтың «Қырым ноғайлары» ақында кітабы шыққан. Қарашай Шеркеш Республикадың башысы Рашид Темрезовтың тоқтасыман, бізім юртта COVID-19 маразы күшіленуімен байланысты мажалық амаллар белгіленгенлер. Яңы коронавирус инфекциясы тағыды бек күшіленмес үшін Рашид Темрезовтың тоқтасыман қазан айының 27-сінен алып республикада асханалардың құлығы 22 сәттен алып ертеңгі 6 сәтке дейін тоқталады. Сонымен біргесіне ресторанларда тойларды, дуаларды, ем басқа көп әдемлер елатаған амалламаларды озғарылмайық бар. Айрым тоқтасқа дейін спорт, саният амалламалары, балалар майданлары, театрлар, ем концерт залар ябылайықлар. Асханаларға, кинотеатрға, қонақ үйлерге кірер үшін қарашы айының бірінен алып, әдемлер вакцина еткенлері ақында сертификатты, QR-кодты, яда ауырып шыққанлары ақында медициналық шартламасын көрсетпеуі керекілер. Айрым құлық берушілер құлықшыларының 30%-ын, олардың ішінде 60 ясынан артқан яда ауыр маразы болған әдемлерді дистанциондық іске көшірмеуі керекілер. Ноғай районында қырқылықлардың барысы, фермерлердің сораулары, баулар программасының таралтылуы ақында бізім корреспондент Алимат Матакаева, Ноғай район администрациясының ауыл хозяйства бөлігінің құлықшысы Альбина Индралиева мен хабарласады. Бүгін біздің хабарымыз ауыл хозяйства ақында, құлықшылар ақында, егінлер ақында, түрлі программалар ақында. Сөйлегі заманда біздің Ноғай районы, біздің республикамыз дей болып, ауыл хозяйства өрліні таған районларының бірісі болады. Бүгінгі күнде не шақылы ерлеріміз барды, қайғадыр егіншілер құлық өтелілер, солар ақын айтып басылан саған келі. Ноғай районы бірнеше жылдан берді ауыл хозяйствасында асылық өстіруге үскен өсімдіктерді ұйымсыз ұйуға біздің қарашай шіркес республикамызда икон орын алады, етікшілердің бірісі болады. Сөйлігі уақытқа районда ауыл хозяйствасында қолданатын жерлердің майданы 15700 гектар болады. Олардың ішінде 11400 гектар егіндер, пішенлік 700 гектар болады, мал отауға берілген 2600 гектар болады, ем көп еліқ егіндер 500 гектар болады. Бүгінгі күнде қайғадыр фермерлер районда құлық өтілдер, Альбина, енді манелісі қайдам техника яқтан, яғушы майлар яқтан, басқа қайды сұралар мен олар соғыладыларды, не затпан өкімет яқтан оларға ярдам кеме болады. Ноғай районда ауыл хозяйствасын алсатаған бізде 75 организация бар. Оның ішінде бізде 45 КФХ бар. Ең әрекетлі тағанар бізде саналады СПК Тоқтамыш, оның бағышласы Карасов Башир Владимирович болады. ИП КФХ Зитауыр Эдуард Абдулкадырович, ИП Анапиев Назир Ахметович, ем қардашылар оның басшысы Керитов Менгілбей Яхияевич болады. Әрбір программа болған сайын Минсельходан біздің басшылары келіп, совещаниелер етіп, сол фермерлерді жиып, егіп бізде нелер болады, совещание болады. Кімге незат ярдам кеткен елда, күнге көре бізде көп жемістер зиян болған. Сон үшін бізде совещание болған заматында бізге фермерлерге субсидия помощь нетпеге зайткенлер. Бүгінгі күнде республикамызда программа таралтылады, ол баулар программа, Қарашай Шеркеш Республикасының баулары программасы. Сонымен байланысты неше бір байыр хозяйстваларда, байыр адамдарда өздерінің қаралтыларында, өздерінің бауларында сондай бауларды екпеге амалдар болған. Бізде районда мен білемін сондай адамдарды болғандар қалай таралтылады, қайтып барады, кімлер сол адамдар оңыста алып, қайым келім алып басылаған мекендер.
Республикамыздың ауыл хозяйство министерствосында 2020 жылында баулар егуф конкурс озды. Сол конкурс еңгушілер белгілі болғандар. Олардың бірісі кооператив Алма. Ол кооперативтің санына біздің Ноғай районнан 25 адам кірді, кірген. Сол проекте қатысатаған яшушыларға 12 сотак ерлеріне 480 алматерек егілген. Ол проекттің манесі біздің қаралдың адамлеріне іс орынлар ашылған. Біздің тек басқа қаралардан әкелгенен десе, біздің өзіміздің қаралдың емісілері болсын, Қараша Шеркеш Республикамыздың өзіміздің қаралымыздың несін көтергендей біздің неміз алысады. Министерствамыз. Сонды Ноғайлардың сөйлі қайтып барады құлықлары Ноғай районының адамдарында? Еккенер, еміс алғадылар ма? Еккенер. Бір адаммен де қатынасып сөйлеген едім. Өзім көріп-көріп те барып қарағаман. Бек ярады, бек қуандым. Көп елардың бойында біздің қаралымызда, әмелветі республикамызда, районымызда көп балалы әйелдерге ерлер үлестіру деген программа әрекетлейді, федералық программа. Сонымен әлілер бізде қайда екен, шеретте қайғадар әдем тұрады, іс орнынан қозғала, мадемлер ала мекенлер, со ерлерді, со ерлерді қадейді бір құрылысыларын ер басланған мекенлер. 18 майда 2012 жылда закон шыққан 28-ші ерзі номерлі болып, үш бала болған, онадан көп болған әйелдерге ерлер, ер участкалар тегін беріледі. Біздің районда, Ноғай район бойынша, Ноғай әйелдерге 348 әйел ер алған. Сөйлі бізде очередте тұрады 62 адам. Сол алған әйелдер өздерін үй саладылар, хозяйстволарын жүрістеділер, яшау әлдерін қолайындырмаға деп бізге Қараша Шеркеш Республикамыз сол деп поддержка береді бізге. Альбина, ел сайын қайғадар ер беріледі? Неше адам алма болады сол ерді? Шерет қайтып қозғалады шерет? Оны өлшеуі елден түрлі болады. Кеткен елда, 20-шы елда біз 150 адамға ер бергеніз өстіргеміз. Бұйылға қайғада қарарланады? 60 қараланады. Роспотребнадзордың башысы Анна Поповадың айтуына көрі, Россиядың Саулай регионларында айрым яшаушыларға коронавирустан вакцинацияды амалсыз ету керек. Соның үшін Черкес қаласында космонавтлар орамының 112-ші меканында вакцинациядың яңы бөлігі ашылған. Медицина құлықшыларының айтуларына көрі, мұнда адамдар өкімет әжетсілеуін емсолықта вакцина алмаға боладылар. Бізім алдыдай сюжетті қараңыз. Республикада вакцинация етпей сүйген адамдардың саны көбейгенімен байланысты, Черкес қаласында вакцина ету үшін яңы бөлік ашылған. Сөзі бөлікке адамдар өздеріне керек өкімет әжетсілеуін алма, емсонымен біргесіне вакцинацияда да етпей боладылар. Черкестің МФЦ-сының башысы Светлана Байчоровадың айтуына көрі, бұ яңы бөлік қаладың яшаушыларына бек оңайлы болайық. Я думаю, что это правильное решение, потому что сюда люди приходят и пенсионеры, и многодетные, и просто рабочие, люди работающие, которые прибегают, отпрашиваются на какие-то час-полтора, чтобы получить какую-то услугу. При этом все наши заявители знают, что сюда надо приходить с паспортом, со СНИЛСом, чтобы получить какую-то определенную услугу, да, государственную или муниципальную. Это уже удобно. Для того, чтобы сразу же пройти, практически человек может параллельно пройти, да, вакцинацию, потому что он уже при себе имеет определенное количество документов, которые необходимы для вакцинации. Вакцинация етудің алдында адамның қанын өршуін тергейділер, вакцина қарсы маразары болғанларын біледілер. Яңы пунктта Спутник V, Эпивак Корона, Спутник Лайт вакциналар бар. Все желающие могут пройти вакцинацию в данном пункте. Можно одноразовой вакциной «Спутник Лайт», можно двукратно «Спутник Висп» и «Пивак Корона» с интервалом 3 недели. И для этого необходимо иметь паспорт
СНИЛС и присутствие самого пациента. Не быть в контакте с инфекционными больными, не иметь контакта с другими пациентами инфекционными и на данный момент не быть больным. Вакцинада еттермее сүйгөн адамдар Черкес каладын Космонавтлар урамына 102 номерли үйгө бармагы болодулар. Фарида Сидахметова, Мухаммед Ашыбоков, соңу хабарлар. Сөйлөп болса рекламадын заманы. Четвертого ноября в День народного единства ВГТРК представляет Всероссийский онлайн-марафон «Славься, Отечество!». Летопись великой страны, мозаика религий и культур, имена выдающихся соотечественников, сплочение народов. Вознаменование грандиозных событий общей истории, праздничный телемарафон продлится 16 часов 12 минут и будет доступен на всероссийской мультимедийной платформе «Смотрим.ру», окружных телеканалах холдинга и всех электронных ресурсах региональных филиалов ВГТРК. В дни осенних каникул с 1 по 3 ноября АГТРК «Регион Тюмень» в онлайн-формате проводит 28-й Всероссийский фестиваль детских радиопрограмм «Птенец» под девизом «Наука, творчество». Для участия в творческом конкурсе фестиваля приглашаются юные корреспонденты всей страны в возрасте от 7 до 17 лет. Положение о конкурсе на сайте ГТРК «Регион Тюмень». Федеральная налоговая служба напоминает о необходимости оплатить имущественные налоги не позднее 1 декабря. К имущественным налогам относятся транспортные и земельные налоги, налог на имущество физических лиц, в том числе квартиру, дом, дачу, гараж и другие помещения. Ставки и льготы по имущественным налогам устанавливаются Налоговым кодексом Российской Федерации, законами субъектов Российской Федерации, органами местного самоуправления. Поэтому значения ставок и льгот могут значительно отличаться в зависимости от места нахождения объекта. Справочную информацию о действующих ставках и льготах вы можете узнать на странице специального электронного сервиса. Для этого выберите вид налога, налоговый период, регион и, при необходимости, муниципальное образование. Например, вы можете уточнить ставку транспортного налога в Москве в зависимости от мощности двигателя автомобиля или предусмотренные на местном, региональном и федеральном уровнях льготы по имущественным налогам. На странице «Физические лица» предусмотрен специальный раздел «Граждане платят налоги», где даны подробные пошаговые инструкции для оплаты каждого вида налогов. Выберите, какой налог вы собираетесь оплатить – квартира, дом, дача, налог на имущество – и конкретную жизненную ситуацию – «Я хочу уплатить налог». Система предоставит всю необходимую информацию для оплаты налога, образцы платежных документов, а также наиболее популярные вопросы и ответы на них. Сумма имущественного налога рассчитывается налоговой инспекцией и сформированное налоговое уведомление совместно с платежными документами отправляется вам по почте. Для пользователей личного кабинета налогоплательщика налоговое уведомление доступно только в электронном виде в разделе «Начислено». Если вы желаете дополнительно получить документы на бумажном носителе по почте, то подайте заявление в разделе «Обратная связь». В разделе «Профиль пользователя» вы также можете настроить отправку сообщений о поступлении нового налогового уведомления на адрес вашей электронной почты. Если в вашем уведомлении имеются неточности, например, какой-то объект отсутствует или указан объект, который вам уже не принадлежит, пожалуйста, сообщите об этом в налоговую инспекцию при помощи сервисов раздела «Обратная связь». Информация обязательно будет уточнена в регистрирующих органах и при необходимости вам будет выслано новое уведомление. Вы можете оплатить налоги по платежному документу, который отправляется вместе с налоговым уведомлением в любом банке или в режиме онлайн через один из банков-партнеров с помощью сервисов «Личный кабинет налогоплательщика» или «Заплати налоги». Платить налоги несложно. Добро пожаловать! Карагыз айының бірне дейін Россиядың яшаушылары өз налогларын төлемеге керекілер. Караша Ширкеш Республиканың яшаушылары налог инспекциядан қағытпан яды электрон адреспен өзірінде болған үйлерге, ерге, мәшінлерге налог төлеме керек ақынды білдірулерді алып басланынар.
Россия Федерациясының налог кодексіне көрі, адамдарға налог ақында қағытты тек қолларына бермей керекілер. Басқа біреуден бермей, яды почта құтығына таслама ярамайды, деп налог құлықшылары белгілейділер. Түні өнерді бізге Түркиядың ноғайлардан қайғылы хабар келді. Стамбул қаласының ноғай ямашылығы ақсақалы Неждет өзін яшаудан тайды. Сыйлы ясыкон саула яшауын түрк ноғайлардың өрленуіне бағысланған ямағатшылық әрекетін еткен. Ол Турцияда ноғай тілінде шыққан бірінші кітаптың авторы болады. Неше бір йыллар артта бұл кітаптың үстінен Әлім Мәрем Булгарова мен Алимат Матакаева хабарласқан. Ақсақалды ескеріп, бұл хабарласудан үзікті береміз. Эскішерде туған, Эскішерде өскен. Балалығын бекте есінде тұрғыстады. Ем өз язады, мен кішкейден есіткен ноғай тілімде язбаға күрестім сосы кітапты деп. Мынау Голландияның со ноғай дернегінің қатынасушысы. Ем мына неміз соның кітабының соңында язады. Сосы біздің дернеміз 2006 жылда Голландияда, Роттердамда құрылды деп. Ем зат етеділерді, со нелері, дернеклері. Біз домбыра курсларын аштық дейді. Ноғай тілімізді сөйлемеге келсақ нетеміз, карлейміз дейді. Ноғай халқ ойындарын білмеге сүйеміз, оларды қараймыз дейді. Құрылтайлар озғарадылар. Байрам программалары болады, Наурыз болсын, мына біздің Сабантойымыз болсын. Көп затлар етеді. Мен ойландым дейді. Біз басқа қыраларда яшаған ноғайлар амалсыз мұтып барайатырмыз тілімізді, амалсыз маданиятымызды мұтып барайатырмыз. Сонан себеп ойландым дейді. Мен соғадыр, со ноғай ауылында, Эскішерден ұзақ болмаған ноғай ауылында туғаман, өскөмен, со құлағыма шалынып тұрған ноғай тіл. Со ноғай тілде бір кітап язайым. Халқымыздың тілі әлбетте яшасын, мұтылмасын, кетпесін дүниядан. Ама социолингвистиканың білдірулеріне көре, кішке аз санлы халқлардың тілдері амалсыз яшаудан тайып барады. Сол затты да аңламаға сүймеймін дейді, ама тілім кенем деп осын. Соны бір кітап етіп язып шығарсам, қалыр кітапта деп. Тілімді ойланып язатырман дейді. Ем кітабын ол бір қысқа ақылдың яшауына, ноғай қысқа ақылсын яшауына бағысылайды. Балалығынан, қартылығына дейін. Сол қысқа ақылдың яшауының несін яза келіп, ол халқының да яшауын білдіреді. Сол заманның арасында халқтың да кешкен азаплары, көшуде көрген азапларын, ем келіп ақ топырақларға қонған заманда көрген қиындықларын, ем сол халқ соғадыр азапта, соғадыр көрген қиындықларында өзін сақлап білгеніне шүкір Аллаға деп соның ақында кітап жазады. Ноғайлары деп айтатқан еділер. Соның ұшында мен өз халқымның тарихын, оның тамырларын тергемеге сүйдім. Ішім еңіл болмады. Неге десе, біздің ноғай халқ ақында менде материал бек аз еді. Ама маға үлкен ярдым Қырымда яшатаған ағаларым, әлімлер рахметлі Айдин Хайрудинов, достым Рустем Хаджаметов, әм тарихшы Эмиль Оджа Сейдалиев, дамын Россияда яшатайған ноғай әлімлері Даниял Қыдырниязов, Рамиль Ишмухамедов, әм басқалары әттілер. Бұл істі мен 2 жылдың ішінде тоқтатпадым. Амма қалай болса да, маға Қырымда бұл кітапны шығармаға еңіл болмады. Қырымның өкімет баспа амаллары маға бұршаф етіп тұрдылар. Тек менім елдасларымының ярдымыман, Аллаға шүкір, бұл тарих очеркі дүния көрді. Бізім халқымыздың тарихмен қызықсынған адамдарға керек болар. Олар өз білгілерін көтерерлер, ем өз халқа, өз пайдасын әкелер деп сенемін. Мектеплерде туған тілді оқуға бүгінгі заманда айрым ес беріледі. Еркін Юрт ауылының орта мектебінің ноғай тілден ем әдебиеттан оқытушысы Разият Баймурзова өз ісіне бек мұқаят әдем. Бізім алдыдай сюжетті қараңыз.
Резет Таңатаровна Баймурзова 30 жылдан артық заман бойынша Еркін Юрт ауылының орта мектебінде Ноғай тіл ем әдебиет дерістерін береді. Резет Таңатаровна Ноғай шөлінде Орта Төбе ауылында туып өскен. Карачаев қаласында оқытушылар институтын құтылғаннан соң бақытсыз оны Еркін Юртқа әкелген. Міне сол заманнан алып ол Ноғай балаларға туған тілін үйретеді. Әлбетте, бүгін Ноғай тілді балалар білмейінні, үйден мектепке бірінші класқа орысша сөйліп келгенлеріне обек өкінеді, ембұзатын себеплеріне өз ойларымын бөлеседі. Әрбір мүлеттің өзін тілі бар, бізім тілімізді Ноғай тіл. Мен Ноғай тіл ем адабиятын көп елден беремінді беремін. Әлігі сөйлігі балалар мені қайтпайта емесізге папығыз құлғы тәділер. О программамам қолу өткен заманда оларға біраз тыныш болады. Біз язамыз, міне, гималарды язса, о не затқа бағысланған десе, соға қарап, олар о темады үже ойлап, өздер шығарадылар. Ондан басқа болып, не ставайте, міне, алдыңылар, міне, сөйлігі көріп, білет анедлер. Міне, сөйлі 5-ші класты сіз көресіз өзіңіз, сөйлі бізге басаңыз кластамында келген олар, мен айтпа боламын. Олар Ноғай тілді ару білмейділер, оқығысы келмейділер. Кім күнәлі оны білмейті аналарға? Олардың аналары, аталары. Олар күнәлі деп санаймын мен. Бек қиын болады бізге. Зат беттен алып қараған заманда бізде яңы программалар, методия қолармалар шыққан, яңы кітаплер шыққан, оңға болып бізге қиын затымыз ең. Сау болсындар оны шығарғанларға көп ярдан болады бізге. Но оқығысы келмейділер, Ноғай тілді оқығысы келмейді. Біз оқытушылар, бізім қайды борышымыз, со Ноғай тілін, өз ана тілін олар мұтпасынлар, білсінлер, үйкенлерді білсінлер. Со бізіміне со алдыңылар Абдулжалилов, Суин Капай, Булатоков, Сыраждин Батыров, Кадыря Темирбулатова, соларын қалған, адебі вот это байлығын біз мұтпай, нетпей есімізге алып, со шалысамыз со балаларға бермеге. Но олардан ондай явап қайтпайды емесізге ала алмаймыз. Үйдейлер, үйде аталар, аналар орысша сөйлейділер. Айтпады боладылар, ол ана тіл бізге керек те, неден керек бізге деп айтадылар. Оқып школада құтылса, олар басқа ерге, оларға керек те дейді. Но ар мен ойлаймын да, міне бұннан соң соңғы балалар даже мен айтамын оларға. Сіз балаларыңызға даже мен Ноғай деп айтқан затты, сіздің балаларыңыз мен Ноғай деп айтып білелекті осыз деймін. Ол үйкен ұят, Ноғай тілін білмей керекілер, оқымаға керекілер. Ондай көп заттарда қалған жоқ бізде, со қалған жазушылардың байлығын, соларды есімізге алып, әрдайымда соны білсе, бізге басқа бір затты керек тұл. Қарашай Шеркес университетінің 79-84 жылда оқығамын. Дагестан Республикасының Орта Төбе ауылында туғамын. Біз кішкейден бері өзіміз незат үйренгенбіз, біздің атайларымыз, тетейлеріміз бізге үйреткен Албасылдың ақында, Айсылудың ақында, Шора Батырдың ақында ерласалар, біз отырып тыңлай таң едік. Әне келеатыр сізді сөйл қорқыстар терезеден десе, біз қорқып атайлардың, абайлардың, тетейлердің айтқан заттарын тыңлап, сөйліп үйренгенбіз. Кіммін? Онан соң 84-ші жылдан бері мен мында құлық етемін, мында түскемін. Өзім әйелімде барды біле танеділер Ноғай тілін, оны да сүйе танеділер, біз оқығамыз. Да, алып қаранда даже математикады Ноғайша біле танеді, қосса, керелесе, тайдырса, болса деп. Олы математика туыда сөйлі даже оқып, міне, болады даже болар, қыс деген не зат, қар деген не зат деп сорамады боладылар. Олардың аталары, аналары мен ойлаймын, олар үшін айталақ туы, мен балам оқымасын, мен балам білмесін деп. Кім біледі, олардың балалары үйкен бір күн жазушы болмағы болар, бір күн художник, зат болмағы болады. Соның үшін олар, мен ойлаймын, айтпаға болмайды, олардың борышы жоқ өйтіп айтпа. Мен балам оқымасын, мен балам білмесін, мен балам керек туы бізге Ноғай тілді. Бізден басқалар, әрбір мүлет өзлерінің тілін бек сүйеді, Қарашай болсын, Шеркеш болсын, Абаза болсын, орыс болсын. Мен айтам, сіздің затпен сөйлеймін Ноғай біреусіма, біреу де сөйлемейді. Мен Ноғай деп сіз біреуіңізді айталақ туыс деймін. Білмеймін, біз сөйтіп үйретемін балаларды. Қолымыздан келгенде шалысамыз етпеге, айтпаға, біраз жардан болсын аталар, аналарды үйретсіндер. Бүгін Разия Таңатаровна 5-ші кластың оқушыларымен қыс ақында дәріс озғарады. Өкінішке бұл заманның балалары қыс ақында 1-2 шумақта оқытушының жардамы болмаса айта алмайдылар. Қыс оларға не затпан ярайды деген сұрауға балалар бек осал жауаптайдылар. Қыста қоп қар яулады, біз балалар шанамен қыдырады. Ол сенде қайдай ма? Қаба. Қабасы.
бар. Элбетте, сосы балалардың ішінде 1-2 ару оқыған бала да бар. Басқа дерістер бойынша 5-әулер алып, ноғай тілден 4-әулер алғанларына ата-аналар өкінеділер, дейді Разеттің атарамына. Ама өз яғынан, олар балаларына еш бір ярдамды етіп болмайдылар, не десе өздерді туған тілі сөйлемейділер. Мені ару оқиды 4-5-әуге абайлары болсын, аналары болсын, біраз өкпелейділер. Неге ноғайшадан сіз 4-әу саласыз деп? Ну, мен де оны алып, просто саламаймын деп, бесеу білмей керектер. Мен айттым, язсынлар, міне тетрадылары, міне сочинение, міне диктант, изложение. Біраз сөйлегенмін, біраз правила айтып, бір ятылып айтқанмын, мен оларға бесеу саламаймын. А міне сөйле үйкен ұлы еңудің 75 жылығы да келе жатыр. Сол үйкен байрамға біз әрдайымды жазамыз, оқимыз, суретлер етеділер. Ашық дерісті берекпіз, сол темаға бағысланған қауға ой күн байрамды, ой күн естелікті күнді біз әрдайымды айтамыз, ұмытпасыңдар деп. Әшіп өтенде сіздің ауылыңыздан бек икон сондайда қауғада қатынасқандар шыққандар, Қырымхан Межева, оның атасы, мында сізде партизанларда болғандар. Олардың ақында білмей керек, олар білмейділер. Қайтып айтайын, мұны білмейділер, даже айтсаңда олар неге десе, үйінде біз құр бір, бізде неге десе сәтлер аз. Адабиат бізде неделеде бір кере болады димада, бір кере, вот аңлаңыз. Если дүйсен бүгін болса, енді келген димада дүйсенбіде болсын. Олар бір сәтінің ішінде не зат аңлайақ, не зат білекілер. Екі сәт беріледі тілге. Сәтті аздай көремін, білмеймін, көп болса білер ме, білмес пе. Но басланғыш класта, но қайтып айтылады, бас олардың заты математика, русский деп соға көп ес береділер. Ноғайшаға ес бермейділер. Сонымен білдіру бөлігі өз құлығын бітірді. Мен сізбен амаласамын. Алдыда сізді күн әлі ақында білдіру сақлайды. Есік алдында қараша айы. Күздің соңғы айының бірінші күндерінде енді суықлар келге оқылар. Бүгін Черкесікте ертеңгілікте күн шуақлы. Күндіз болса ауадың елуі 15 градусқа дейін жылынады. Кеше күн аралас бұлтлы, ауадың елуі 7-10 градусқа дейін төмендейді. Ноғай районында ертеңгілікте яйма шуақ күн болғаны үшін күндіз 14-15 градус, күн аралас бұлтлы. Кеше көк бұлтлы, еті 10 градусқа етек.